Жылдық асқа шақыру. Руы Аралбай, Көшекбай, Жайық. Смагулов Қуатбек Біләлұлы. Әкешім, шаңыраққа болдың пана. Жамандық қалмаушы едің ешбір жанға. Амал не, жоқсыз бүгін ортамызда. Сағындық, әке, сізді баршамызда. Жан әке, әулетіміздің тірегі едің. Тірі болсаң, жарқылдап жүрер едің. Болмасаң да, бүгін біздің жанымызда. Айтқан сөзің, әр ақылың жадымызда. Жұбанышпен жанымыз жабырқаулы, сағынышпен барша ағайын еске алады. Өзіңізбен өткізген әрбір күндер жүрегімізде мәңгі сақталады. Құрметті ағайын, туыс, бауырлар, құда, жекжат, дос жаран, әріптестер, сыныптастар, көршілер және барша көз көрген жамағат, сіздерді 13 қазан 2024 жылы сағат 13:00-де өтетін ардақты әкеміз Смагулов Қуатбек Біләлұлының рухына бағышталатын жылдық асына шақырамыз. Мекен жайымыз: Қарағанды облысы, Шет ауданы, Киікті ауылы, Толғанай мейрамханасы. Ас беруші: жұбайы Шолпангүл, балалары Мерей, Жанар, Гүлнар, Әйгерім.